жаңағы аруақтарға арнап 17 адам аруақтың тізімі табылды. Соған мына халықтан садақа жиналған. Соны, иә. Мынау табылғаннан кейін бабаларымыз қабыл болсын. Мен сабақ берсем жоң болсын. Бисмиллахир рахманир рахим. Ағал, ағалдес бүгін. Ал армысыздар жамағат, әлеуметтік қауым осы тілектес ниеттес болып жатқан ата жолына баршаңызға да мына бүгінгі жұманың берекетін берсін. Бүгін мінекей мына жаңбырда сіркіреп осындай бір нұр жауып тұр. Оған себеп біздерге де хабар келді. Қазір мына қаралықтардың туы көтерілді дейді. Олардың туы қызыл екен да. Қытайдың да туы неге қызыл болып тұрғанын білмеймін, бірақ қаралықтарың мына Совет үкіметке қызыл болды. Сол қаралықтарың туы көтерілді. Соған қарасы мына ақ туды көтеріңдер, Айшананың ақ туын. Барлық жерлерден құрбандық шалыну керек. Алла Тағаладан тілек тілеу керек деп жатыр. Міне соған байланысты біз енді тағы бұл енді бұл біздің кезекті амалымыз, бірақ осы екі амалдың басын қосып, бір жағынан біз жалпы Алла Тағаладан осы біздің ата бабаларымыздың аруақтарын басы көтеріліп, біздердің қазақ дәстүрінің мына үстемдігі артып, біздің мына қазақ халқына келіп жатқан әртүрлі қияметтік жағдайлардан соның жеңілдігін өзіне тілек тілейміз. Соның бірі міне Абылай хан атаның басы көтердік, бірақ қасында 17 жатқан адамдардың бізге белгісіз болды. Ол жұбайлары ма, әлде ол өзінің сарбаздары ма деп, сонан кейіннен мына біраз уақыт біз енді зікірменен жұмыс істедік. Ол енді арпалыс жаңылыстырады, әртүрлі жағдайға салады. Сөйтіп әйтеуір бізге Алла Тағала сол ақиқатын көрсетті, шындықты ашты. Ол жерде жатқанның бәрі ең кішісі 14 жасар, 17 жасар, ең үлкені 28 жасар, бірақ көбісі мына 30-28 маңындағы. Олардың бәрі керемет, ерекше қасиетті сол замандарда қызмет еткендер. Қазір мына біз осы мына ордамызға әркім өзінің мамандығымен, өзінің кәсібімен, қасиетімен қызмет жасап жатыр ғой. Сол сияқты сол кезде соғыстың кезінде де біреу сынықшы болған, біреу атбегі болған, біреу мына құсты баптаған, біреулері мына өте қара күш білектің егесі болған, біреу тас қопарған, сосын екі әйел бар, біреу садақшы болған. Сол садақшы Қадиша анамыз шамасы Абылай хан атаның қасында жүріп, сол мына қорғаушы еді ғой. Сондай қызмет атқарған ба? Бұл жердегінің бәрін сөйтсе шейіттер жерленген, соған кейін барып жасырын, кейіннен барып сол дайындап шейіттерді бөлек сол жерге жерлеп, бұл да Алланың көрсетімен қалауы болған. Яғни жердің бір сондай бір ойпатты жер, нұр шығатын сол жерге жерленген. Сонымен бірге Абылай хан атамыз сол жерге жасырын жерленген екен. Сонымен бүгін енді сол 17 біздің шейіттердің есімдері белгілі болды. Оның атқарған қызметтері енді әрі қарай ол тарихын тарқата жасамыз. Соған байланысты бүгін мінекей құрбандық шалып, оған да енді осы бір сары сиырдың келіп тұрғанының өзінде де Құрандағы Мұса пайғамбарымыз айтқан, ол ешқандай қорлық көрмеген, жер жыртпаған, өз әрі жас болсын, соны бауыздаңдар, сонан кейін сол өліктерден сендерден хабарын аласыңдар деген мінекей осындай барлық жағдай келіп тұр. Қазір осы құрбандық шаламыз. Сіздерге де Алла Тағала осы құрбандықтың Алла Тағала сауабына жалғануға, ата бабаларының аруақтарының әрі қарай бастарын көтеріп, қазақ халқының әлемге аға ұлт болып қалыптасуына еңбек сүруге нәсіп еткей. Ал бастаймыз. Құран оқиық. Абылай хан менен 18 болып тұр ғой Абылай хан. Бұл жерде енді қазір мына Жалайыр бар, Әлім бар, Әлім Жалаңтөс Бахадырдың ұрпағы екен. 34 жасында. Көбісі арғын қарагерей бар, тарақты бар, сосын найманнан келіп арғынға келін болған әйел бар, жаңағы қайы садақшы, қыпшақтар бар, шапырашты бар. Осы кісілерге қазір енді біз Алладан медет, пайғамбардан шығарып тілдерден қолдау берсін. Аузуминнаки мина шайтанирраджим, бисмиллахи рахмани рахим, альхамдулиллахи раббиль рахмани рахим, малики йаумиддин. Yakına olun, yakına sıkra, sıratan müstakim. Sıratan nazdan kim kalmaz, kim kulağın zanin.
Осы арналы қатын құрандан болған сауап, бұл құрбандықтың сауабын Абылайхан баба қорымында жерленген Естәулет, Кердері, Тінәлі, Торанғыл, Жақия, Досжан, Қосжан, Қадиша, Қамалбек, Қазбек, Байғабыл, Бақыржан, Елубай, Ерсін, Жарасқан, Ердәулет, Гүлбаршын, Ұрпақтарының және бұл кісілердің рухани аталарының туған туыс бауырларының жұбайларының ұрпақтарының ұрпақтарының және де Астана өлеңде лә иләһә иллә Мұхаммәд расулуллаһ бұл фәнжан Құраннан дәметіп отқан бүткіл аруақтарың біздердің жетеден өз жұртымыз жетеден қайыншылықтың нағашылықтарымыз ұлықтарына біздермен бірге тілектес ниеттес болып отқан әлеуметтік қауымның және де ата жолында жүрген бүкіл алтайлы қасиетті ұл қыздарымыздың атынан жетеден өз жұрты жетеден қайыншылықтың нағашылықтарына ұлықтарын я раббыңыз алла осы оқылған хатын Құран нұрымен нұрландырып аруақтардың жандарын жәннеттен қойындарының иманаттарында береке бер тіршіліктерін біліп істеген білмей істеген күні рафақат етіп кемшіліктерін кешірім беруге нәсіп ет төбелерінен қадамдарынан гүл жаудырып мінгендерін пырақсыздағандарын алдарын пеніш арттан кеңіс қылуға нәсіп ете көр я раббымыз алла осы сауалатын құрбандықтың сауабын ибрагим пайғамбарымыздан қабыл еткендей қабыл етіп я раббымыз алла бізге мұса пайғамбардың жолын алла тағала нәсіп етіп ата бабаларымыз аруақтарының бастары көтеріп біздерге алла тағала қолдауларын арттыруға нәсіп еткей рабин натина фидан хасия ахирет хасанатан хиннаган рахмати аллаху акбар келе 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 арғалып қалдым. А, бисмиллахир рахманир рахим. Мына тас дайын. Құдай қаласа қазір алам. Сырой. Қазақ кім көрсін. Енді дайын болды отасыз да? А, Құдайға шүкір. Енді 40 мың төлегем, қазір 50 мың төлеймін, Құдай қаласа. Аха. Жақсы, рахмет.